саламатсыздар ма құрметті көрермендер сегіз жүз жетпіс төртінші алтыншы сынып математика тамыра баспасы дәптерге координаталық түзу сызып оның бойында 5-те бес суреттегідей а және минус б сандарын кескіндеңдер сонымен координаталық түзу сызайық және бірінші нөлді белгілейміз координаталық жазықтықтың бас нүктесі а бізде жеті клетка болсын бір екі үш төрт бес алты жеті ал минус б бі, бізде он клетка болсын нөлден бастап санағанда бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он бірінші координаталық түзу бойында б минус және екі а сандарын кескіндеңдер сон бұны ны кескіндейік б дегеніміз минус бұға қарама қарсан, демек, нөлден бастап, ға қартай, 10 клетка санап, бұны белгейміз. Жеті өтін, 8, 9, 10, демек, бұнына жерде болады. Минус дегеніміз, аға қарама қарсан, демек, нөлден солға қартай, 7 клетка санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Демек, бұна жерде минус а. Екі дегеніміз бізде, аның координатасынан екесе, көп болады демек жеті клетка болса демек он болады жеті сегіз тоғыз он он бір он екі он үш он төрт демек мына жерде бізде екі а орналасады сонымен дедік берілген өрнектерді координаталық түсуді енді келесі сандарды салыстырдар деген минус б мен аны сонымен бірінші минус мен а салыстырайық координаталық түзуде қай сан оң жақта жатыр немесе қай нүкте оң жақта жатыр сол үлкен болады а дегеніміз бізде минус б оң жағында жатыр демек а үлкен болады екінші екі а мен аны салыстыруымыз керек екі бізде оң жағында жатырның демек екі үлкен болады үшінші минус а мен а ны салыстыру керек бізде оң жақта жатыр а минус а сол жақта жатыр сондықтан а үлкен болады оң жақта жатыр егер модульдарын салыстыру керек болса онда тең дейтін бізде бірақ модульдар емес минус а мен а ны салыстыр және төртіншісі б мен екі аны салыстырамыз екі а бұның оң жағында жатыр демек еха үлкен болады егер біз аны бір екі үш клетка қағып алғанда онда мысалға басқаша алғанда салыстырғанда басқаша болып шығуы да мүмкін еді бірақ менің сызбам бойынша осылай салыстырған дұрыс ол біздің а мен минус б бастапқыда қанша қағып алғанымызға байланысты тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар